Бензин қиметленгенге бір ойда узмады яулық бәйләрі тоғын артуы хақында хәбәр таралды. Әлі мұнысы да сұңғы шик түгілділер. Бұны дәрежеде дүріс хәмнерсі білен бәйлі. Эфирда тойоны нұқтасы тапшыруы. Исәнісіз. Хайлы кеш мұхтарам қынақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызын тимелер шада жеткер аласыз. Яшілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келеші мәуігізіні. Ақ нейтралитет белгісі. Міне, ең бірінші сұрауыны да сізге әбересейдім, Тохир әфенді. Енді нешектір шоқ қатмайда башладық кіп егенде. Біздің доллар артса да, бензин арта бетенді, әкірін-әкірін әр уақытта біздің арта. Сіз бұл яңалықтың шық қабыл еттігіз? Мына бизнес ханым сіздің сөзіңізге қосылып біз де елешеміз енді. Шындап да мына біз соңғы айда көріп тұрамыз. Соляркаға бәйі артқанда, аннан соң енді біздің бензин. Конкрет цифрларға егер де біз қос салсақ, АЭС-80 маркалы бензин тағын 80 теңге қиметленешек, һәм қиметленді төп яғылықның 1 литрі 37 сом 30 теңге жетешек деп күтіле. 92-лінің литрі 39 сом 20 тиын. Һәм ең қиметті дизель яғылығы тұрында сөз бары әлбәтті 41 сом 60 тиын. Һәм бұл соңғы шик түгіл, әлі оға табы да қиметленешек деп әйтәләр. Мен енді сіздің сөзлеріңізге конкрет цифрларға тамашашыларымыз үшін аңлашылып кетсін үшін аңлаттым. Әйе, шыннан да шулай. Біз бет енді мына өзіміздің республикада барлығы жеңіл машиналар алар 1 300 000-ге яқын. 107 мен біздің енді мына шушы екі тұтасу машиналары бар, комбайндар һәм қалған техника. Һәм шуларның қолдану мына былай ғұмуми қолданған шырақта олар қоядыр 2,5 миллион біздің мына ел сайын яғылық қолдана. Шоның хисабында 100 мың тонна газ яғылықлары қолданына. Мұның енді сәбәпләрі мына шушындағына нешек келіп шыққанын бізге айтып бітіре ала тұрған мәселе түгіл. Деп табамын енді бар, һәр уақыт базарда бетін сұрау бар һәм сата тұрған мүмкіндік. Шондан соң бит Россия Федерациясы бір өзінің базарында ғана қолланмай, ол барлығы 500 миллион тонна нефть жетіштіре, һәм көп үлешін соны сата, һәм соны сатқан хисабына біздің енді көп мәдір дәрежеде өзіміздің социал, экономик мәселелеріні хәл етерге мүмкіндік бере. Неше күнә болмасын, әлбәтте, мына узған ел енді біздің енді ауыл хожалығындағы эшләүчеләргә барлығы біздің 160 мың тонна яғылық кетті. Шулық уақытына қадар біз мына шалыстырып қарасақ, бірне қадар енді 15 жылалық уақытта, 15 жыл мен енді ауыл қожалығы министрлігінде да орынбасар болып шадым, ол уақытларыны 340 мың кетәдірей. Мына бірне қадар шушында, оның бір өзіне қара бір ұңғайлығы да бар. Ел сайын біздің машина санында артап еді. 2017-де біздің енді 200 мыңға яқын артық машина яңадан сатып алдылар. Оларның қарбысына күн сайын ашып, оның бетін заправить етіре керек. Неше күнә болмасын, әлбәтте, мына бойында біздің ауыл хожалығы бәйле болған, бигерәк тә көп қолланылған шунда яғылық, әлбәтте, көп мәдәр дәрәҗәдә ішіне башқарырға, сатып алырға, һәм әйтергә кирәк, сүткә булган бәя белән, һәм әйтергә кирәк, тагын шунсында, узган ел, мына күп итеп без икмәк җитештердек, шигендер, калган культураларны, аларны да сатып алу бәясе берникадәр төште, мына аларның бу ниндер мына шушы тәңгәллек югалды. Мхм, Фәнле фәндинең кызыл яны. Мен айтасым килә, мына бу бензин бәяләренең артуы, яғылық материалларының бәяләренең артуы төп сәбәбесе бүгенге сәкендә мына бу өлкәдә бит инде безнең җитештерүчеләрдән ул күп тора дип әйтәсем килә. Бүгенге сәкендә мына бу предприятиеләрнең бензин бәяләрен күтәрүе ул күпмедер күләмдә дәүләткә отышлы. Чөнки федераль уровендә ул отышлы. Чөнки беренчедән шушы бензин саткан акчадан налоглар керсә, федераль нигә бюджетка, икенчедән шушы зур федераль оешмалар алар бит дивидендлар түлиләр. Шуннан да шуңа күрә мин әйтәсем килә, менә бу антимонопольный службалар бераз җиңелрәк карыйлардыр дип әйтәсем килә. Шуңа күрә алар күтәрелә. Аннан соң инде яшерен батырын түгел, біздің бит сайлаулар болды, сайлауларға хәтле бу бәйләр күтәрелүне инде нығырақ контрольдә тоттылар. Ә хәзер инде сайлаулар узгач бу контроль кимеде, шуңа күрә инде ел ярым менә бәйләр артык артмагач, хәзер инде алар менә риске арта башладылар.
Мына тип нелары шушындан да турадыр деп әйтәсем. Сәбәпләрен тагын әйләнеп кайтырбыз. Мына Нурсул әфәнде иң мөһиме, халык бетене көн саен машина белән без барган вакытта, әлбәттә, заправкага килгәч, без беренче чиратта мына киләбез дә, безгә сез кыйммәтләткән кебек инде, бөтен сораулар да мына сезгә кебек, чөнки ят түгел инде сезгә дип әйтүчеләр күп буламы? Сез ничек аңлатасыз? Әлбәттә, әлбәттә күп. Чөнки бетене без алып сатучы гына. Без бетене Фәнил абый, мишле, без кемнәндер сатып алабыз. Һәм үзебез сатабыз инде. Бәяне шулай бит, мәсәлән, бүгенге көндә минем эш башлаганга 2006 елның менә нәкъ 6 маенда минем 12 ел булып китте. Ул шартны без эш башлаганда 1 тонна бензин торадыр 20 сум аладыр ик. Хәзер тора әйтегене 55 сум. Ә сатырга кирәк, ә алучы битене без кемнән алабыз, аны ул белми. Аңа ул кызыклы мәгълүмат ул килә дә заправка хуҗасына әйтә. Менә сездә соң хәтле күтәргәнсез инде. Сез генә гаепле моңа дип шулай бит. Аннан соң менә Тохир әфәнде әйтеп китмешли. Шәһәр җире белән караганда авыл җирен чагыштырганда иң күп кирәкле яулык материалларын авыл җиренә бетене. Мәсәлән, мин үзем шәхси эшмәкәр һәм үземнең җирләр дә бар. Минем бүгенге көндә җир. Әгәр дә авыл хуҗалыгын алсак, менә хәзер яздан тотынсак шулай бит. Башта җирне сукалаган Әгәр дә сукалап калсаң инде, культиләргә кирәк, тырмаларга кирәк, шулай бит, чәчергә кирәк, тишелеп чыккач аны агуларга кирәк, шулай бит. Яңадан үсә, үскәннән соң яңадан уңышын җыеп алырга кирәк, җыеп алганнан соң яңадан көзге сукаларга кирәк. Бу яз башыннан тотан ел әйләнәсендә шушы соляркага бәйләнә. Ә хәзерге вакытны карасак, мәсәлән, авыл хуҗалыгында үстерә, чиләнә, үстерә, шулай бит, ашлыгын чәчә. Бүгенге көндә менә безнең якта уже сөт литры 13 сум 20 тиен, 13 сум 50 тиенгә төште. Димәк, авыл җирендә яшәүче кеше 1 литр соляр алыр өчен 4 литр сөт тапшырырга тиеш була. Монда бит тәңгәллек юк, тигезлек юк монда. Аннан соң инде 7 тәңкәгә ашлык сатып, шулай бит, 13-14 тәңкә хәзер тора семена ашлыгы. Аны утыртып чәчергә кирәк, шулай бит, күпме сусы, ягулык материаллары кирәк, әле аңа өстәмә ремонтларга кирәк әле ул. Хәзерге вакытта. Һәм менә шуннан соң ул уңышны җыеп алганнан соң ул ничек дип әйтим, ул хуҗалыкта. Менә утырышының мәгънәсе булган микән дип, әйме? Әйе, моның бүтәне бернинди мәгънәсе. Әгәр дә экономик яктан чуклап карасаң, моның бүтәне син минус кашчаган булып чыккач, булмый. Мәсәлән, минем күрше бүгенге көндә, мин инде бүгенге мин кичә әйләнеп кайттым. Мәсәлән, безнең күрше Чикташ Кукмара, мин үзем Кукмара районыннан бүтәне. Малмыш, Кировский облыска керә инде. Онда заправкада тора бүгенге көндә иң түбәне 40 сум 50 тиен һәм 41 сум 40 тиен. Бездә тора 39 сум 20 тиен. Әйе, 39 сум 20 тиен. Алар ничә? Алар минус кашламас өчен күтәрә. Ә бездә күтәреп булмый бит инде. Мәсәлән, мин хәзер 40 сум 50 тиенгә күтәреп куям икән, минем бүтән заправкага кермәячәк. Хәзер без әле бәя куюга әйләнеп кайтырбыз. Менә әфәнде килешмәде. Мин әйтәсем, юк, мин дөресрәк әйтергә кирәк. Наоборот, килешәм, менә безнең авыл хуҗалыгында эшләүче иптәш белән, чыннан да иң зур авырлык безнең Шәшәк авыл хуҗалыгында эшләүче предприятиеләргә һәм кеше предприятиеләргә. Зур предприятиеләр алар бу очракта аларның теге русча әйтсәк, запас прочности бар, ә менә кеше предприятиеләргә бу бик зур авырлык китерә. И әйтәсе килә, менә бит әле без 1 майдан теге минималь зарплата бәяләрендә күтәрдек. Аны кеше предприятиеләр каяны булса алырга тиеш. Бензин бәясе артты, ул бөтен бензин бәясе арткач, яулык материаллары бәясе арткач, ул бөтен бәяләрнең артуына китерәчәк. Менә бу нәкъ Рәүлә апа сезгә кагыла инде, сез һәр берсенә аңлап утырасыз. Әйе, менә бу минем тема, чөнки мин үзем җәмәгать туклану өлкәсендә эшләү сәбәпле. Бездә бит инде менә ул ягулыкның бәясе артты, минем димәк минем товар килә артты кыйммәт бәядән. Ул кыйммәт бәядән һәм ул минем соңгы минем бәяме аның инде ничек белә әйтәм, йогынтысы була әйтәм, әйтә алмыйча торам, йогынтысы була. И безгә менә мин бит в основном ашатам студентларны, әйме? Ресторан инде аның ярыйансы. Менә студент халкы килә дә, кайчан сез инде шушында менә шушы пиццаның мәсәлән или менә ашамлыктың бәясен туктыйсыз арттырудан диләр. Миннән тормый бит ул. Аны мәсәлән ягулыгына түгел бит әле башкасы да артта.
Оно таки электричество, башкасы, хамасы варта бетін, да, имя. Ол мене шоңа көре, мен мене маңа қойсам болса, да, шик болар мекен деп, бек аптырамен, бек зағышлады мен. Мене, тағыра, бұл сұрау бетінде көп кішіні борши, бірақ қойсан шик болар ма, бұл тұқталар ма деген сұраулар, әмі ол әлі риторик кіна болып қала ма? Бұл сұрауға жауапны кіна іздесі деп есәбілесіз? Мұнда біздің ептәш заправының құзасы сөйлеп кетті бетінде. Сіз 2006-да шығы бастауын дейді мейдім, 2006-да бұлған шырақта бензин бейесі білген қайыз шағыстырғанда 2 мәртебе ярым артты. Әгер дайынды біз оңға құрағанда лұрақ күшілер, қатырлы біз соляр күнің 4 тейін болған. 4-6 тейін боладыры, аннан соң енді бензин біздің 20 тейін. Әгер дайынды біздің теге яқшы бензинлер 92-лер шыққан шырақта, олар қайызды 40 тейінге яқын. Мені шымдан берілі ол көтерілі, мен бір вақытта тұқтар деп өлемейм. Бірер кімді болса, маңа қызыл шик мені қойырған мүмкін мі? Мені шымдан енді артмей. Әйтек ол нінде сан болса да, мені мұнан артмасқа тиештіген. Бұлайғына қарайық. Бұл бар бет мені өзін яңадан қабақты тұрған мүмкіндік табиғатта. Ол жил, су, мені қияшын орады бәйтеге мә. Қадырандан долқындар, сондай табиғи. Біз олатырған нефет, ол бір вақытта да бет, яңадан шуын қатлы көлемді болмай. Біз мені 3 миллиард, енді шушы өзі біздің Татарстан жерлерінен аны алып, үшкәртіп, елебіз білен біргеліп сатып, шушындағы юллар, қолған түзілішілерге мүмкіндік бердік. Мен саны бірне қадар, мұның бір яғын, ұңа яғында құрға керек. Мен сізге айтып кеттім, 2 миллион ярым біз ел сайын қолланабыз яғылық. Хәм шуның арасында бары тек 100 гіне мін газ. Газдан сәнім білгенше, анан енді әгерді қысылмағаны 14 мін, әгерді тігінде жаты болай кән 19 мін. Оның бір ұлағанда шушының тәңгәл келіянің расходы әзгіне арта. Міне бұл үлкеде алып баратырған үш, әлбәтті көпмедір дәрежеді кеметірі. Бүгінгісі күні біздің оңға бары тек тракторлар ғын әзір, Касимсот тракторлары. Бүгінгісі күні көп күні техника біз маңа әзір төгіл. Хәмшуылық бақытыны тағын бірін сәне етіп кетесім келі. Мен сізге айттым бейт, мұна неші кетіп, сұңғы елларда кемегенін. Технологияларда бүгінгісі күні яңға машиналар кірген шырақта 40-45 литрға бүгінгісі күні біртіклік культурларының барлыға шуын қатлығына сарф етілі. Әлек ол 100-ге яқыны. Әлбәтті мұна бұл үшілерінің үшілеу үшін де бейт, мұна қадыр ол жерім бар дейді бейті екен, ол техника бейт, анан енді 30-25-30 миллион тұратырған әбірлер. Мұна бұл үлкеде бізге нешіктір тәңгәлік кетірге керек. Мұна қорап ке, мен сізге тағын бір санына әйтмәкші болар. Мұна әгер де біз кішілер білен шауыштырып қарасағы енді мұна кімдерді? Мұна бүгінгісі күні біз енді өзі біздегі сонына айтамыз, мұна Россия Федерациясында болған, енді ол біздің А-95 біздің қоядыр мұна бұл, мен алдым енді информацияны неден, шушы шелтерлерден еме, 43 сум тұра. Әшулық вақытыны мұна Құшма штатларда 52 сум. Құшма штатларда бірей бір бар, оларда жетіштіру ішіндік. Қам күшінің олатырған зарплатысы білі. Біздің зарплатысы... Ешел дәрежесі бір түгіл. Бір түгіл. Тағын бір нәрсені қарағыз. Италияда мұна шушуық бензин 119 сом тұра. Хәм Данияда ол 110, Великобритания 103. Шулық бағытына бір 2 ел бар. Мұна 2 ел, аларын бірсі Қазақстан, бізге қарағанда кем Қырғызстан. Әгер дайынды біз Перу білен шауыштырған шырақта, біз өзі бізіне гіл мақтарлық қына, аларын 254 сом тұра. Енді ол алтын бәсінде дегендей. Шоның үшін бұл мәселеге мен солай саны. Башқалар білен шағыштырғанда әлі керісінше яқшырақта дейесігіз келейін, деймі? Шүнке алар шималыны қиммет бәйеге сатып алар. Мұна шимал тұрында әм сәйіплер тұрында сілеші өбізіне дәуім тұр. Біз Нұр рекламыдан сұм, бізден айырылмағыз. Татарстан яңа ғасыр каналда тояуны нұқтас тапшыру. Біз дәуам етебіз. Рекламаға кетір алдыннан Тахир әфенді бізге әйтіп кетті бензин бәйесі нек өсе деген сұрауға. Сәбәплеріні біз бүгін ашықлар атырша, біз хам тұтырықлы етуде яғылықтың бәйесі нәрсе тояу нұқтасы болырға тиеш. Міне, енді шет елдеріні сіз бізге мисалға кетірдігі шылай бет. Келішмеді Нұрсіл әфенді. Башқалары білен шауыштырғанда біздің әлі... Бетінде Америка білен бізді кібар бір түгіл енді. Яшау минимумынан құрасақ, бетінде ойырма бік зор. Кірім білен. Кірім білен. Хәм білен ғараб елінде, шоғыштырмады ғараб елінде, мәселен, онда бензин сұлай, біз бетінде олардан қолар, бектігі орта қолған не түгіл, бензин нефт бойынша. Нефт шығарушы ел бұларақ емей. Дәгізәл нәқшушы мезгілді ғараб әмірліклерден келген видеоотманы қорабыз. Ғанар дауам етірбіз. Эмиратта 1 долларға
Алла была 2,5 литр. Ягни рубльга кушерганда, 1,25 сум кирасе. Элек булганы 1,20 сум кирасе, гад 1,25 сум кирасе. Ну, бик сирак кутарелла, бик сирак сонсы кутарелла иштан тыша. Бүгінгі күнде енді біз кубацына біз барас, 25 сум Россия акшасына біз барас кубацына біз. Амелекінде ярар, хайресе біз. Қиммет сенелер, біраз ғына рахмет, әлбетті Исмағил Абуға шушы комментарийлар үшін. Қиммет сенелер? Қиммет сенелер. Лекен жамағат, мен мұнда бүгін келуінің менім түп сәбәбі бір сұрау бересім кене менім. Мен қарағыз, ну, шетелдер аңлашыла, олар шималны қиммет бәйеге сатып ала, труба арқылы аны транспортировать етуге керек, Европада жетіштіруге керек, мұнсы барысы да аңлашыла. Менің бір кішкене ғана сұрау бар. Міне біз Татарстан нефть шығарушы республика. Шулай бит? Шулай. Демек, нефть біздің өзі біздің кем. Кебек, ук. Кебек, ук. Екіншіден... Әналарының бір долларға 2 литр олына. Әйе, екіншіден, біздің республикада 2 бензин жетіштіруші завод бар. Аның бірсі, менің білуімше, менің ұқуымше, Европада, ғыммен башқа иллерде болмаған технологияларында, ол шынлапта суперсовременный завод, анда нефтіні шкерту дәрежесі 96%-қа жетті, яғни, мәселен, 1 тонны шығарған нефттен, анда кин көлемде түрлі товар жетіштіріледі. Хәтті попутны газдан да біз сері күкірт гранулсын ясап, шетке сатамыз. Шулай бит. Шулай болғаш. Демек, біздің нефт өзі біздікі. Республикада 2 шеп завод бар. Бізге енді хәр дайым айтып тұралар, бұл бик мощный шеп заводлар. Демек, аларының ішлеу эффективності бик юғары боларға тиеш. Бізде культура производства бик юғары. Демек, біз сифатлы бензин ішлей алабыз, минималь шығымнар білен. Мен шулай деп аңлайым. Хамшулық уақытта біздің 2 нефть компаниясы өзлерінің шілтерлері бар. Демек, мені нефтіні шығару, аны ішкерту, хамзаправкаға жеткеру арасында, мұнда бір ненде де посредниклар деп едінді. Посредниклары ек, мұнда бәйе артуға артық ұрында ек. Тек Нижний Новгородтан, Нижний Новгород астынан бензинні қайтары, ол мұнда қозанда тұра бір бәйе. Хам Түбән Камадан әйтік мәселен қозанға қайтаралар, бензин тұра шулық бәйе. Міне, мен бүгін мақсус мұнда келер алдынан заправкаға кірдім. 41 сум 80 тиын. 95. Аның, 95, әйе. Аның карточкасы да бар. Элек карточка білен туры ташлама берелері. Яғни, мәселен, сен енді аны 80 тиынге арзанырақ заправить тәдірең. Ага. Бүгінгі күнде чекнің іштәлігі өзгерді жәмәғат. Мұнда қазір берелер бәйесін ассызықлап НДС-сіз, астына кетіріп қоялар НДС. Бонуслар тегесе мынсы, кіші чекка қарайда, аха, 39 сум 72 тиын деп кіне алдан шатланады, мен әмін шатланған көбік. Ақырда калькулятор білен есепләп қарасаң, 1000 сумға мен ғадетті негізде 1000 сумға бензин саламда. Бәрбір шолық 41 сум 80 тиын. Яғни, мәселен, карточка білінде жәмәғат ташламалар юқ бүгінгі күнде. Айырмасы юқ. Айырмасы, бірнінде айырмасы юқ. Біз енді тіге лояльны клиентті бізге мені бұ әйбірні, біз енді аңа нешіктір алданабыз. Әлік ташламалар бар, бүгінгі күнде ташламалар юқ. Менім сұрау бік ғады. Татарстан нефт шығара, Татарстан нефтіні ішкерте, хам бік яқшы ішкерте, тирен ішкерте, сифатлы ішкерте. Татарстанның өз шілтерлері бар, нефт шілтерлері. Не үшін бәйе хаман орта. Әлбетті, біз бәлігі сұрауларын оларын өзлеріне де берірдік, Нұр. Біз аларына шақырдық студияға. Қызғаныш алар бүгін келе алмады. Нұршел әфенді, әлігі сұрауына сізге көп берелер ма? Бізге бұлай деп алматалар енді. Мәселен, сұрауға, бізді шушы сұрауларын береміз. Ішігінде, мәселен, бізге қойта бетін Татарстанға қойта, түрлі бетін ефтіні компаниялар бар, алып сатушылар бетінде түге, оптым алып сатушылар көплеген көлемді. Хәм біз олардан алушылар енді. Мәселен, олар әйтенде, бізге вагон білен қойта, онда юл бейесі кірі, мұнда қойтқаныш, енді мұнда бұшаталар, мұнда соқлану бейесі кірі, нефті базыларды. Хәм мен әсілсі, өйтелерінің елістігі орта, әксізіні нелер, соңа, бейелері соңа орта дейп. Ләкен бар ол, менім шәе, мұна, сіз әйттігіз бетін қошан тұқтан мекен деп, әгер де, менім, бұ, менім өзімнің фикірінде, өзім шәе ойласам, әгер де, мұна, сұшы қолыққа, оды қолыққына бірін шәт олмай. Оды қолық, көпмегіне, көпмегіне шықсын, көпмегіне әнді, нәрсеген ауыздырсаң да, митингік мұнда жиылышлар мы, әгер де, юғарыда, дойреде отырушылар сұшыны оңлап, оды қолыққа ез білен бұрылып, шыннан да мына бұл ауыл қожалығында бүтіне ішлейлер бұлар, өзлері шыннан да тұрышалар. Бүгін күнде өздеріне іш томалар, солай бейді. Бүгін күнде кімнедір, тая көпмедір көлемді әкішілеріне іш білен тәймін етелі. Оларға
пенсионный фонд катули слабый, налогом тули, убит, тогда он дал обещающий мунда, жир, жир, да, обещающий был сенат турташин, тирин тугу обещающий девятьями. Венера, мунда инде, альбетте нефть компанияларында оңларга була, чунки нефть компаниялары харбер качалка үшін салым тули, харбер заправочный пистолет үшін салым тули. Акцизлар, ансы барысы да оңлашыла. Мыңа біз мені бірінші аталмейбіз. Россия хүкіметі шулай деп есепләген екен, шулай деп керекле деп тапқан екен. Мында біз шеттен тұрып, күзетіп тұрушылар дәрежесінде ғана. Ләкін шулай да, міне бұ әйбірлер орасында бар бет әлі логистик деген әйбір. Шулай бет. Міне бұ мені оңлашылмай. Хыт нәрсе деп әйтігіз. Омскидан қайтарылған бензин білен, Түбенкамыдан қайтарылған бензин бір бәе болырға мүмкін түгін. Біз бүгін міне әйттік, дәжі советлар шыры білен шағыштырдық. Советлар шырында шыннан да дистопливі 4 тиын тұрайды. Сүт оннан қиыматырак тұрайды. Әйтесі келек, ол вақытта бейт мені бұл бәйелеріні дәулет келеген. Бүгінгісі күнде де біз тілейбіз ме, тілейбіз ме, бұл бәйелеріні бар-бір дәулет келерге дейіз. Мені Нұрсейл әйттенді, халық ұрамға шағырған, итерге. Келерге дейіз, әкім келей бүгінгі күнде? Бүгінгісі күнде мен өлем, рас мені шушы сұраулар туа екен, аны ұзатырға дейіз, біздің депутатлар, думы. Әкім қоясың бұл бәйенім, әкім қоя, әкім келе бұңғы күні? Базар келе. Базар. Базар. Базар келе. Әйтмәсең базарғана келе дейді. Құйрығын тұтып бұлмен. Оларының енді арасында бір синдикатлар, бұл паралар. Базарғана келе, мұнда мен өлім дәулетті келе. Әгер де Лу Койл бір бәйеге сота екен, Газпром нефт бір нешікті әйтік мәселен бәйені кем қоялмы? Чүнкі ол заправкаға кірушіден шунды ұқтабы шалала, шылай бет? Менім әйтәсіз сөзім шол, мен бейгік шол бәйелерінің артуға қаршы түгіл. Чүнкі, мәселен, сенің машинаң бар екен, сенің шол бензин үшін ақша түлерге бар ек, деп аңылата. Мүмкінлігің бар, дейсіз? Мүмкінлігің бар, әлбәтті. Менім бүтін әйтәрге тілейм әбірні. Шул ақша біз бензин үшін түрен ақша. Әгер ол бізге керіп налоглар аша, қайта екен, мәселен, шул ақшаға яңа автобуслар сатып алсалар, мен шул артуға қаршы түгел. Шынки, әгер шул мүмкіншілік туа екен, мен машинасыз ерге түгел. Мәселен, мен өзім Залесніде ешім. Мені автобуста бір саят ярым барыға керек. Шул ішке әкәдер кәм керек айту ол іштер әткеніне. Менім аның қатлік барыға вақытым юк. Хәм шулың ішін мен айға 10-12 мен бензин ішін түлейм машинаға. 10-12 мен. Шынки менім ішін вақыт ол қадірлірек. Әлбәтті, әгер екен... Әбіттің күшінің де бармысың анды мүмкінлігін әдер? Әлбәтті юк, әлбәтті юк. Әгер мен шул бензин ішін ақша түлесем, хәм ол бік тез автобуслар аша қайтарса менім ішін. Мен машина білен ермәсідім. Метро болса, залесінде метро болса, мен машинаға отырмасыдым. Мен метро білен ерген. Өйіне электрификация. Мені электрокарлар тұрында көптен енді сөйлілер. Мені өзім, менің зұр машинам бар, шәкірде мақсус жүрі үшін жинақ машинам бар. Мені жинақ машинамны мен бік рәхәтләніп, микробқа, электромикробқа алмаштырырым. Чүнкі мені үйден сізге келіп кетті үшін, мені бензин жағу керек те түгіл бір қорасам. Нұр, әгер де олай болса, ол бұшылық дәулет бойынша бұлырға дейші, ол бүтін жәрілерді бұлырға дейші. Құрметлі қонақлар, яғылық бейесін тұттырықлы үйтуде нәрсе тойының ұқтасы бұлырға дейші, сіздің фикіріге іші. Менің фікірімше, бұл дәулет тарапынан келі өнерге тейіш. Бегірек те зұр поддержка бұлырға тейіш біздің ауыл құжалығы үлкесінде. Шынки мені ол әйтіп ұзды біздің. Ұз қиметті ауыл құжалығы продукциясы. Значит, мені шушы яғулық материалары, олар бек зұр алып тұралар, орын алып тұралар. Рахмет, Нұрсіл әфенді, сіз нінде тоянып тасып көресіз, яғулық бәйесі т дөйрелерінің қолыққа, ғады қолыққа, ез білен бұрылып, оларға мұна солай ердем іту. Солай біт мұна біздің әйтеміз біттігі, әйленіп қоцаттық, әйленіп қоцаттық, бүгінгі сүкінде бір өгеді ешінің түгі бітін, ауы қолқында 45-50 мұн олып зарпат олып яшасы, бір кіші де маған қоршы келмәсі. Бүгінгі вазғиетті яғылықны тұрттырықлы етуде нәрсе тойынық? Мен неше кетеп сөйінім, неше кіна біз базарымын сәбізе болмасын, бізді бар бір келеу механизмлар болыра дейіш. Мұна бік дұрыс айтты, мұна біз жегеті біз, яш жегеті біз, бізге шәхерде бара тұрған транспортлана көп кіші бәлкі үрмәсі, әгерді шушында
килетран, жойлығына килетран бұлса, нешіле бұл машина үшін түйлерге? Шолық вақытына фас, біздің фас қада бік мотор еді бұштарға келе қорарға. Не үшін, мұна антимонопольный компанияға, не үшін ұл көтері, ұл көтерген үшін бір сөзді ек. Кішіксіз оңай яққа халетілер деген тілекте сау болашабыз. Есәне мен болығыз.